Астана опера мемлекеттік опера және балет театры Арам Хачатурянның «Спартак» балетіне шақырады. Бұл шапқыншылық пен басқыншылыққа қарсы күрес, ерлікстердің мәңгі өшпейтінін дәріптейтін поэма. Балет Юрий Григоровичтің ғажайып қойылымы түрінде ұсынылады. Сценографиясы Симон Версалацияның нобайымен орындалған. Михаил Лермонтов атындағы мемлекеттік академиялық орыс драма театры өз көрермендерін екі бөлімнен тұратын нөмір 13 атты комедияға шақырады. Оппозициялық саяси партия көшбасшыларының бірі пікірсайыс өткізу барысында қонақ үйдің бір бөлмесін романтикалық кездесу мақсатында жалдайды. Бірақ белгісіз еркектің терезеге ілініп қалған денесі жағдайды қиындатады. Мен әлемді сүйемін. Шығыс Қазақстан өнер мұражайында өтіп жатқан суретші Сергей Елисеевтің жеке көрмесі осылай аталады. Сергей бірінші топтағы мүгедек. Өзінің физикалық мүмкіндігіне қарай, ол май бояулы суретті таңдаған. Оның негізгі жанры – пейзаж. Сергей Елисеевтің шығармашылық өмірі өзіне жабысқан ауыр кеселмен күресу тарихымен тығыз байланысты. Ол тағдырдың қатал сынына мойымай, ішкі жан дүние сұлулығын сурет өнері арқылы сақтай алған. Көрмеге 54 жұмыс қойылған. Туындыларда нөмірге деген құштарлық, сүйіспеншілік айқын байқалады. Көрме 2015 жылдың маусым айына дейін жалғасады. Әбілхан Қастеев атындағы мемлекеттік өнер мұражайы жеңістің 70 жылдығына орай тылда және соғыста көрмесін тамашалауға шақырады. Бұл көрмеге қазақстандық және кеңестік суретшілердің туындылары қойылады. Олардың қатарында майдангер суретшілердің, не болмаса соғыстан кейінгі жылдарғы суретшілердің шығармалары орналады. Бұл авторлар осы Ұлы Отан соғысқа қатыспаса да өзінің ұлы қайғы және қасіретке деген өзіндік көзқарасын, сонымен қатар соғыстың кейіпкерлерін, яғни батыр ерліктерін жырлайтын үлкен құрметпен жазған туындылар қойылады. Сондай-ақ көрменің бір бөлігі ретінде бір жеңіс атты фотокөрме ұйымдастырылады. Бұл көрме Қазақстан Республикасының мемлекеттік және орталық кино және фотоқұжаттар мұрағатынан, сонымен қатар Америка Құрама Штаттарының ұлттық мұрағатынан алынған суреттер қойылады. Ұлы жеңіске 70 жыл толу қарсаңында Әбілхан Қастеев атындағы Қазақстан Республикасының мемлекеттік өнер мұражайында ұйымдастырылып отқан тылда да майданда да атты үлкен мерейтойлық көрмені көруге барлық Алматы қонақтарын, Алматы халқын шақырамыз. Әлімбек Оразбековтің «Бір түп алма ағаш» атты драмасын Станиславский атындағы Қарағанды мемлекеттік орыс драма театры ұсынады. Бұл туған ауыл, қарашаңырақ алдындағы парыз хақында. Адамзатты көп ойларға жетелейтін психологиялық драма. Ауылда науқас баласымен қалған ана мен қалада тұратын перзенттерінің кереғар іс-әрекеті жаныңды күйзелтіп, еріксіз көзге жас алдырады. Бас кейіпкер Дәметкен ана. Мүгедек баласының халі алаңдатып жүргенде, қаладан келген үлкен ұл тұрмыстағы қыздар мен күйеу балаларының сан түрлі мінез құлқы жүйкесін шығартады. Туынды жан дүние тазалығына үндейді. Қазақстан Республикасының орталық мемлекеттік мұражайында ислам мәдениетінің құндылықтары атты көрме жалғасуда. Көрмеге қойылған құнды жәдігерлердің денін араб, парсы, түрік, шағатай, татар, өзбек, қазақ тілдеріндегі сирек кездесетін қолжазбалар мен бірегей басылымдар құрайды. Көрме төрінен орын алып отырған осы жәдігерлерді мазмұндық ерекшеліктеріне қарай құрандар, тәпсірлер, мұхтасар кітаптар, грамматикалық оқулықтар, сөздіктер, діни мазмұнды әртүрлі литографиялық баспа кітаптар және қазақ тілді қолжазбалар деп бірнеше топқа бөлуге болады. Сонымен қатар оның тақырыптық мазмұнын аша түсетін түпнұсқа, фотосуреттер, қосымша иллюстрациялар, Мысыр Араб Республикасы мен Иран Ислам Республикасы мәдени орталықтарының мұсылман құснихатымен көркемделген жәдігерлерді көруге болады. 1643 жылы жазылған қасиетті Құран Кәрімнің қолжазбасында тамашалауға мүмкіндік бар. Бұл жерден 20-шы ғасырдың басында жарық көрген Қазақтың тұңғыш газет журналдарында кездестіре аласыз. Олардың қатарында Абай, Айқап, Шолпан журналдары да бар. Көрме 2015 жылдың шілде айына дейін жалғаспақ.